Неге саясатқа келдіңіз? Сол құрылтайдың қабырғасында күнделікті біз кездесіп жүрген проблемаларымызды жеткізу, соны шешу. Экономиканы алға жылжытатын кез келген мемлекеттің драйвері ол шағын және орта бизнес. 11 жұмыс орнын ашады екен, бір туристің өзі. Туроператорлар қазақстандықтардың ақшасын сол елге жіберіп жатыр. Сіздің компанияңыз керісінше шетелдік туристерді Қазақстанға тартумен айналысады. Ішкі өнімнің 3-4% ғана құрап тұр туризм саласынан түскен ақша. Біз бір 10-15%-ға дейін жеткізіп алсақ, кез келген құрылтайда қабылданатын заң жобасынан кейін оны аймақтардағы, ауылдағы ағайындар сезіну қажет. Оны қалай сезінеді? халықтың әл-ауқатын көтеру үшін біраз бастамаларымыз бар. Республика партиясы елді өзгерту үшін Менде бір арман туды, осы еліме, жерімді әлемге паш ететін бір зат жасасам, іс жасасам. Бұл Ербол Сейілханның YouTube арнасы. Алдымен каналымызға жазылып, лайк басып, бұған дейінгі жарияланған видеоларға пікір білдіріңіздер. Себебі сіздерден қолдау қажет және молдау қажет. Тағы бір өтінішім бар. Арнамыздың қоңырау түймешесін басуды ұмытпаңыздар. Себебі дәл осы сұхбат жүктелген бойда сіздерге дереу хабарлама жететін болады. Ал бүгін Сейілханның студиясында қонақта кәсіпкер, Республика партиясының атынан құрылтай депутаттығына кандидат Ернат Солтиев. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы. Жақсы, шүкір. Ендеше бастайық. Енді сізді кәсіпкерлердің ортасы және біз журналистер өте жақсы білеміз. Кәсібіңізді қалай дөңгелентіп отырғаныңызды. Дегенмен біздің YouTube арнамыздың көрермендеріне өзіңізді таныстыра кетіңізші. Оған дейін сізге мынадай сұрақ қойғым келіп отыр. Мен кіммін деген философиялық сұраққа өзіңіз қалай жауап берер едіңіз? Қиын сұрақ екен. Ең алдымен мен Қазақстанның қатардағы азаматымын. Қазақи отбасында тәрбиеленіп, Алматыда дүниеге келген қазақтың қарапайым баласымын. Өзім мамандығым қаржыгер. Ең бірінші еңбек жолымды экономист болып бастадым өндірісте. Одан кейін министрлікте тағылымдама алдым, содан кейін кәсіпке келдік, тәжірибе жинадық. 2017 жылдан бері осы кіру туризмін дамытып келатқан Kite Travel деген компанияның негізін қалаушысымын. 10 жылдан бері осы туризм саласында жұмыс істеймін. Яғни өндірістен кәсіпкерлікке дейінгі жолдан өттіңіз. Ал жалпы өмірдегі негізгі құндылықтарыңыз қандай? Оған былай жауап берейін. Мен енді немеренің алды болғаннан кейін, атам мен апам болды, сол кісілердің қолында көп өскеннен кейін, бізде атамыз ес білгелі бері көп тәрбиені сол кісіден алдым. Ол кісі әрдайым бізге енді қазақтың нақыл сөздерін айтып, соны түсіндіріп, өмірдегі жағдайлармен салыстырып, түбіне дейін жеткізетін. Біреудің ала жібін аттама, арамнан алған түйеден адалдан алған ешкі артық, адалдық ардан, сондай сөздермен бізді өсірді. Өтіріктің арты бір тұтам, бірақ тұтам деп. Абайдың керемет сөздері бар ғой, содан артық ештеңе жоқ шығар. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, малшашпақ. 5 дұшпаныңыз білсеңіз дейді. Одан кейін ары қарай жалғастырады. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой. 5 асыл іс көнсеңіз дейді. Одан артық Абай атамыздың сөзінен артық өмірдік құндылықтар, қағидаттар жоқ шығар. Яғни ұлы ойшыл Абай атамыздың және өзіңіздің атаңыздың ұстанымдары өмірлік мақсатыңызға, қағидаңызға айналды. Және құндылықтарым. Мысалға, енді әрбір істі кейде үлкен шешім қабылдау керек болады, жауапкершілік болғанда. Сол кезде мен ең бірінші осы 3 сұрақты өзіме қоямын. Бұл қаншалықты адал, сол шешімім. Және қоғамға, өзімнің қол астымдағы жұмыскерлерге, адамдарға қаншалықты пайдалы. 3-ші жауапкершілік.
осыған кейін мен жауап бере аламын ба, жауапкершілікті өзім мойныма ала аламын ба, қалай жауап беремін, сол 3 сұрақты қоямын, сөйтіп отырып шешім қабылдаймын. Енді қазақта тәуекел түбі жел қайық, өтесің де кетесің дейді. Кәсіпкерлікті бастауда оңай шаруа емес. Оның даму шегі, құлдилау шектері болып тұрады. Енді экономиканы алға жылыстатын кез келген мемлекеттің драйвері ол шағын және орта бизнес. Енді компания ашқан екенсіз, қанша адам жұмыс істейді? Олардың алдындағы әлеуметтік міндеттеріңізді қалай орындап жүрсіз? Қазіргі таңда компанияда 180 адам жұмыс істейді. 180 адам. Оның ішінде кеңседе отыратын 40 адам болса, қалғандары гид, жүргізуші, тағы да басқа азаматтар, сервиске жауап беретін азаматшалар жұмыс істейді. Енді жұмыс орны 180 орын деп, жұмыс орнын ашып отыр деп қарауға болмайды. Негізі мына туризм саласы, біле білсеңіздер, бір туристің өзі әрдайым келіп тұратын болса, тоқтамай. Ол 11 жұмыс орнын ашады екен, бір туристің өзі. 32 экономиканың саласын қамтиды екен. Экономиканың саласын қамтиды туристар. Сондықтан оны нақтылап алсақ 180, көлемді алатын болсақ, ол өте үлкен экономикаға өзінің үлесін қосып жатыр деп ойлаймын компания. Енді 180 адам ол нарықтық өлшеммен алған кезде ол үлкен компания деп айтуға болатын шығар. Оның ішінде енді тұрақты түрде жұмыс істейтіндері бар, жалдамалы істейтіндері бар. Біз осы жүйелі түрде әр апта сайын, мысалға оқу, білімге көңіл бөліп, оларды жинап, тренинг өткіземіз, үйретеміз, қалай жұмыс істеу керектігін. Мысалға енді гид мамандығы, бізде мысалы гид деген, ол былай айтқанда Қазақстанның бетпердесі, елшісі. Сондықтан ол турист сол гидке қарап, қазақтың кім екенін, қазақстандықтардың кім екенін біледі. Яғни төлқұжатымыз, кәсіпкерлік, тәуекелі көп жұмыс. Өткені жаңа сіз айтып отырсыз, 180 адамға жұмыс орнын ашып, жұмыс беріп отырсыз. Сіздің компанияңызда жұмыс істейтін адамдар сол жалақы арқылы күнін көріп отыр, мысалға отбасын асырап отыр. Ай сайын ол адамдардың жалақысын қалай тауып беремін, мемлекетке салықты қалай төлеймін деген жолды мен өзім жақсы білемін. Және сізді жақсы түсінемін. Енді айтыңызшы, сіз еңбек жолыңызды өндірістен бастадыңыз, министрлікте тағылымдамадан өттіңіз, соңында осы кәсіпкерлік жолды таңдадыңыз. Оған не түрткі болды? Әйтпесе министрлікте істеп жүрсеңіз, галстук тағып, осы сол жағалаудағы ақ жағалылардың бірі болып жүретін шамаңыз бар еді ғой дегенім ғой. Енді бағана басында айттым ғой сізге, тәрбиені көргенде, біз мына отбасылық тәрбиеде, мен бір әлі дейін жас кезімден есімде, өзім талдап көрдім де өзімнің, неге бұлай. Сонда біздің атамда, апамда, әкемде, шешемде Қазақстанның кішкентай жетістігіне өте сондай қатты қуанып, спортта болсын, саясатта болсын, экономикада болсын, сонда өзі соны көрсететін. Содан мен тәрбие алдым, тәлім алдым, былай айтқанда. Сол есімде 2000 жылда білесіз бе? Олимпиада ойыны болды. Сонда біздің 4 боксшымыз алтын алды. Қазақстанның туы, көк байрағымыз желбіреді, бірінші орынға шықты. Әлі күнге дейін есімде, телевизордан көріп, тұрып, көзімізге жас кеп, сондай бір әсер етті. Сонда менде бір арман туды. Осы еліме, жерімді әлемге паш ететін бір зат жасасам, іс жасасам. Енді спорт саласында ондай жетістікке жетпедік, бірақ дегенмен сол ой, сол мақсат, сол арман болды. Солай отыра мына министрлікке де тағылымдама алып көрдім. Енді еліме қандай пайда тигізе алам деп. Солай өмір жолы кәсіпке алып келді. Кәсіптің өзінде де біз экспортпен айналысқым келді. Неге десеңіз,
экспортқа мен айналыссам Қазақстанның экономикасына қаржы құйылады деген сондай түсінік болды да, сол экспортпен айналысам деп шештім. Содан әртүрлі кәсіптің түрін көрдім. Ет шығарамыз ба, басқа шығарамыз ба? Біздің енді аграрлық мемлекет болғандықтан көбінесе ет, азық түлік түрлерін экспортқа шығарады. Түрлерін экспортқа шығарады. Ақылдасып отырып, мына Парс шығанағында, Біріккен Араб Әмірлігінде, Сауд Арабиясында мына балдың, қарапайым біздің балдың, араның балының бағасының құны өте жоғары екен. Соны тонналап экспорт жасауды бастап көрдік. Сол кезде экспорт жасап жүрдік. Енді өз серіктестер болды сол кезде біздің Парс шығанағынан. Сол кісілер алып отырды. Сөйтіп бір күндері Қазақстанға келді. 2016 жылы мен әлі есімде. Көктем айы етін өте керемет кез еді. Көктем айында 3 саудиялық араб келіп, контракт жасағысы келді, тонналап бал алғысы келді. Сонда енді кәсіптен бұрын біз көшпенді халық қонақ жаймыз ғой. Арабтарды бірінші рет келіп тұр, шетелдіктер. Сондай бір қызық болды. Кәсіптен бұрын жаңа қонақ жайларымызды көрсетіп, Алматының ең сұлу, ең керемет жерлеріне апарып қыдырттық. Сондағы Алмарасан шатқалында, білесіздер ғой, Алмарасан шатқалында, сол жердегі өзеннің бойында жап-жасыл болып тұрған кез. Ананы көрген арабтардың эмоциясы сұмдық керемет эмоциясы, мен қазір енді айта алмаймын. Сондай қатты әсер етті. Не деген керемет жер. Мүмкін бұрын басқа шетелге шығып көрмеген ба, білмедім, бірақ жәннат қой, не деген керемет жер. Бұлт болып тұрды, күн жоқ, жап-жасыл, өзінен су ағып отыр. Сол кезде сол идея туды менде. Туризммен айналысайын. Осыларды алып келуге болады екен ғой. Біздің табиғатымызды күнде көріп жүрген, көз үйреніп жүрген табиғатымызды адамдар біз бағаламай жүрсек, шетелдіктер сұмдық әсер етті ғой деп, сонда идея туды. Сөйтіп 2017 жылы араб тілін білетін жігіттермен, оның үшін қазірге дейін міне қасымда жүрген мен досым бар, інілерім бар. Солармен бірге Kite Travel деген компанияны құрып, Instagram парақшасын ашып, кәсіп солай басталып кетті. Енді Қазақстанда көптеген туроператорлар Қазақстанды шетелге жіберумен айналысады. Дұрыс айтасыз. Ең сұраныстағы бағыттар ол Түркия, Египет, Вьетнам, Дубай деп жатырмыз. Туроператорлар қазақстандықтардың ақшасын сол елге жіберіп жатыр. Бірақ сіздің компанияңыздың бір ерекшелігі, және менің таң қалғаным, сіздің компанияңыз керісінше шетелдік туристерді Қазақстанға тартумен айналысады. Неге бұл бағытты таңдадыңыз? Ерекшелігін атап өтсеңіз. Әңгімеміздің басында айтқандай, негізгі мақсатта сол болды. Біз елімізді әлемге көрсетсек. Біздің негізгі туризм саласы, жалпы Қазақстанның әлеуеті, туристік әлеуеті өте жоғары. Оны көп адам біле бермейді. Басында бастаған Kite Travel'ды құрған кезде менің ішімде інілерім де болды, достарым да болды, Қазақстанға кім келеді деген сұрақтар қойды. Сенімсіздік танытты. Сенімсіздік. Әрине. Біздің елге кім келеді? Мысалға дейді да, енді ол сол кезде мен болсам басқа жерге баратын едім деген сияқты. Сондай сенімсіздіктер болды, бірақ шүкір сол кезде басталды. Бірінші қонақтарымызды күте бастадық. Соның ішінде ең бізге серпіліс берген осы компанияның өсуіне. Сонда бір блогер жігіт болды, Салим Аль-Кааби деген. Эмираттың жақсы бір атақты блогерінің бірі. Сол келіп клиент ретінде келді, бірақ кейін дос болдық омен. Сол үлкен серпіліс берді. Себебі ол біздің компанияны жарнамалағаннан кейін сұраныс, талап 2 есе, 3 есеге дейін асып көтерілді. Солай Қазақстанымды тани бастады. Басында енді көп біз араб Парс шығанағымен бастағандықтан, дубайлықтар, эмираттар көп Қазақстанды көп біле бермейтін. Басында ойлайтын Ауғанстанмен, Пәкістанмен салыстыратын. Және де жаңағы біздің елге келіп
біздің инфрақұрылымдарымызды көріп, дамыған елдігімізді, табиғатымыздың әлеуетін көріп, сондай тамсанып, кейін сарафанный радио бір-біріне айтып, туған туыстарына айтып, солайша біз мына көлемімізді, компаниямыздың көлемі жылдан жылға 2 еседен өсіп отырды. Қанша турист әкелдіңіздер? Енді соңғы жылдардың есебі бойынша біз 80 мың турист қабылдадық. Алматы облысында. Ал қалғандарын енді азғантай Астанада болды, Ақтауда болды, Шығыс Қазақстанға өте аз болды. Қазіргі кезде 80 мың турист деген сөзіміз енді орташа есеппен біздің туристардың есебі $1200-1500 құртады екен әрқайсысы. Ол деген сөзіміз біздің Алматы облысының экономикасына, шағын орта бизнесіне 130 мың, шамамен $130 миллион тікелей инвестиция болды деп санасақ болады. Әзірге шетелден келетін туристер Алматы мен Алматы облысын таңдап жатыр. Басқа өңірлерге жіберу жоспарда бар ма? Әрине. Енді біздің туристік әлеуетімізде Алматы облысы ол біздің туристік қақпамыз болып саналады ғой. 50% туристердің осы Алматы облысына келеді. Қазіргі таңда жақсы дамып келе жатыр. Мысалға Бозжыра Ақтаудағы, Астана іскерлік туризмге өте жақсы, событийный туризм дейді бізде, жаңағы оқиғалар, мысалға көрмелер болады, бұл жерде саммиттер болады, соған байланысты іскерлік туризм өте жақсы Астанада. Енді Шығыс Қазақстанда қазір аэропорт салынып жатыр. Инфрақұрылым баратын болса, Шығыс Қазақстан өте үлкен әлеуеті, туристік әлеуеті өте үлкен. Қатон Қарағай бар. Енді елдің бәрі басында ойлайды ғой, жаңағы Грузия, Әзербайжан, Туркия. Енді Түркияны айтпасақ та, Әзербайжан мен Грузия, Өзбекстанның әлеуеті, біздің әлеуетіміз одан 2 есе артығырақ, бірнеше есе артық деп ойлаймын мен. Бізге әлдеді ішкі туризмді дамыту үшін инфрақұрылымды жөндеу керек. Солай ғой, ең негізгі мәселе. Негізгі мәселе, мысалы қараңыз, енді біз көбінесе бізде ұлттық компания бар. Қазақ туризм деген министрлігіміз бар, туризм басқармалары. Біз енді бизнес бар, біз көрмелерге қатысамыз, Қазақстанды таныстырамыз, фан-трип ұйымдастырамыз. Мысалға авиалиниялар Air Астанамен бірге қосылып отырып, туроператорларын, әлемдегі танымал тревел блогерларды шақырып Қазақстанды көрсетеміз. Ол жерде жаңа роуд-шоулар өткіземіз әр елдерде, келеді деген елдерде, фокус қойған елдерімізде. Сонда үлкен маркетингтан бұрын инфрақұрылымымыз дайын болса, сол жақсырақ негізі. Неге десеңіз, маркетинг туристі алып келеді, бірақ инфрақұрылымның сапасы, яғни туристік өнімнің сапасы, оны немесе қайтадан алып келеді, немесе қайтадан кетіп қалады. Кетіп қалады, болды. Мысалға, мен сізге айтайын, енді жалпы туристік, біз туризмді әртүрлі қарайды да. Оның ішінде туристік өнім, жалпы туристік өнім, біздің ол аэропорттан түскеннен бастап еліне қайтқанша дейін бүкіл бөлігін туристің жолын қамтиды. Оның ішінде сервис бар, оның ішінде шекара қызметкерлері, кеден, авиалинияның қызметкерлері, аэропорттың қызметкерлері, таксист, қонақ үй, жолдағы дәмханалар, мейрамханалар, гидтар, туристік нысанадағы азаматтар, жалпы халық, базар, соңында соның барлығын бір өнім деп қабылдайтын болсақ, ол енді турист ең бірінші бір туристік нысананы сатып алмайды, ол туристік өнімді сатып алады, яғни пакетті. Қазақстанға демалу үшін өзінің каникулын жинаған ақшасын бір жылда соны бір демалыс ретінде шығуға ел таңдайды. Сол кезде біз енді бәсекелесеміз осы Әзербайжанмен, Грузиямен,
Европаның мына шығыс Европадағы елдермен, оның ішінде Польша бар, Босния Герцеговина бар, солармен бәсекелеске түсеміз. Ресей бар, иә, Ресеймен де бәсекелеске түсеміз. Себебі турист таңдайды. Мысалға, біз неге Әзербайжан мен Грузиямен бірге бәсекелесеміз, Өзбекстанмен, себебі біз осы ТМД елдерінің ішінде бір қатардамыз да. Мысалы, Түркия ол бөлек, ол уже дамыған, туризмі дамыған ел. Ол топ болатын болса, біз орта. Сол бізді қарастырады. Біз ең жақсы жағдай жасауымыз керек. Баға жағынан, сервис жағынан, туристік өнім жағынан, сонда бізді таңдайды. Бәсекелестік жоғары дейсіз. Бәсекелестік жоғары, әрине жоғары. Біз енді елдің бәрі ойлайтын шығар, Қазақстанның ішінде туроператорлар бір-бірімен бәсекелеседі. Олай емес. Шындығында келгенде біз басқа елдермен бәсекелесеміз. Басқа елдерде өкілдіктеріңіз бар шығар? Бізде 300-ден астам әлем бойынша серіктесіміз бар. 300-ден астам. Олар біздің партнерларымыз. Оның ішінде 9 жыл бойы бізбен бірге тек қана бізбен эксклюзивно жұмыс істейтін компаниялар да бар. Неге десеңіз, енді біз әрдайым ашық олармен жұмыс істеуге тырысамыз, және де өзіміздің кемшіліктеріміз, қателіктеріміз болса, бірігіп отырып шешуге тырысамыз. Түсінікті. Енді қазір Қазақстан мұнайға тәуелді болмайтын жаңа экономиканың түрлерін қалыптастырып жатыр. Біз өмір бақи мұна қара алтынның бағасына қарап қалмауымыз керек. Дұрыс айтасыз. Мұнайдың бағасы қай алпауыттың қолында отырғанын жақсы білеміз ғой. Ал сол мұнайсыз экономиканы қалыптастыратын кластердің бірі ол туризм. Айтыңызшы, жаңа сіз бір сөзіңізді айттыңыз, Түркияның моделін атап өттіңіз, өйткені Түркияны білеміз, оның бюджетінің көп бөлігі осы туризмнен түсіп отыр. Қазақстандықтар Түркияға, Египетке, Вьетнамға, Дубайға барады деп жатырмыз. Енді осы Қазақстан мен атаған елдердің қатарында көріну үшін не істеу керек? Мемлекет жасап жатқан ауқымды шаруаларға көңіліңіз тола ма? Бір сарапшы ретінде айтыңызшы, сіз осы саланы бес саусағыңыздай жақсы білесіз ғой. Жақсы. Біз енді президентіміз де бірден бір бағыттың бірі туризм саласын дамытуды атап өтті. Әрдайым айтып жүр. Экономикамыздың драйвері болсын, экономикаға серпіліс беретін бір сала болсын деп. Осы кезекте туризмді бағана айтқандай өнім ретінде қарап, соны жүйеге келтіріп, толық мемлекет болып, бизнес болып бірігіп соны жасайтын болсақ, оның ішінде әрине бізде инфрақұрылым, ең басты мәселенің бірі инфрақұрылым. Өзіңіз білесіз, туристік нысаналардың қасында оларға жеткенше бізде инфрақұрылым болу керек. Туристерге жағдай жасауымыз керек. Ол өзін қауіпсіз сезіну керек, санитарлық жағдайын қарау керек. Асханадағы, асхана, мейрамханадағы мәзірді дұрыстау, соны қарау керек. Мысалға, одан бөлек қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Енді тауға шыққанда, басқа болғанда біз енді күнделікті кездесетін жағдай. Біреу аяғын сындырып алуы мүмкін, біреу аттан құлауы мүмкін. Сол сияқты мәселелерде ол қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Одан бөлек қонақ үйлердің стандарттарын көтеру керек. Бизнесті, әкімдікті, мемлекетті осы жауапкершілігін анық бөліну керек та. Кім немен айналысады? Кейде болады бизнес әкімдіктің жауапкершілігін шешіп жүреді. Кейде болады әкімдік бизнестің жауапкершілігін шешіп жүреді. Ондай болмау керек. Анық болу керек та. Түсінікті ойын ережелері қажет. Ойын ережелер анық, жауапкершілік бөлінген болу керек. Айтыңызшы, Қазақстанға қанша турист әкелдік дедіңіз? 80 мың турист. Соңғы жылдары. Соңғы жылдары. Ал жоспар бойынша қанша Қазақстанға әкелгіңіз келеді? Енді қазір қараңыз, бізде статистика бар. Біздің қазақ туризмнің министрліктің статистикасы, енді ол әлемдік біздің халықаралық әдістемемен саналған 11 миллион 100 дейді. Туристің саны. Енді соған сіз қалай қарайсыз? Енді ол 11 миллионның бәрі турист па,
турист емес па, Иә. қайсысы Енді бір қараңыз. күнге келіп ертеңіне шығып кетті ме, Жоқ, оның енді бәрін қараңыз. ара-жігін ажырату керек шығар. Бұл статистика Иә. енді біздің халықаралық әдістемемен саналады. Бір күн егер елімізде өткізсе, ол турист болып саналады. Ол дұрыс. Ол турист болып саналады. Яғни бір күн түнеп шықса. Иә, түнеп шықса, немесе бір күн өткізсе, ол түнеді, қонақ үйде жатты ма, жатпады ма, ол ондай шарт жоқ. Қазақстанда мысалға кейде болады, кешкі 10-да кеденнен, шекарадан өтеді, кешкі 10-да. Түнгі 1-де, мысалға енді ресейліктермен болды, көп бензинін құяды да, мына Қырғызстанмен де болды, бензинін құяды да, жанармайын. Содан қайтадан 12-де 1-де шығып кетеді. Ол да турист болып саналады. Біз оған емес, біз басқа не бар? Талдама, соған қарауымыз керек. Ол қонақ үйлерде қанша адам жатады. Егер де қонақ үйлерде қанша адам жатып кетті дегенді қарайтын болсақ, онда 1.400.000 адам 2025 жылы болған. Оның ішінде енді кейде болады қайталанба. Мысалға біздің туристердің өзі пакет жасаған кезде бір түн Ойқарағайда, 2 түн Ойқарағайда жатса, 5 күнін Алматыда болады. Оны екі рет саналады. Одан бөлек ТМД-дан келетін іскерлік, бизнес туризм жақсы дамыған, өзіңіз білесіз, көрмелер бар, оқиғалар бар, соларға келетін туристардың саны көп. Сонда нақты өзіне мақсат тұтқан туристардың саны әлдеқайда аз. Мына демалысқа өзінің каникулын, демалысын осы Қазақстанда өткізем деген туристардың санын біз арттыруымыз керек. Мақсат сол бізде. Әсіресе шетелдік туристерді. Әсіресе алыс шетелдік туристер. Олардың ынтасы бар Қазақстанды көруге. Әрине, олардың ынтасы бар. Біздің әлеуетіміз де жетеді. Біздің қазіргі таңда енді алда жоспарланған жұмыстар, істеріміз көп, бірақ 1-2 жыл, 3 жылдың ішінде мен ойлаймын, қазір мұны инфрақұрылымға да көп ақша бөлініп жатыр. Бөлініп жатыр. Қазір елімізде президенттің тапсырмасымен бүкіл әуежай, автовокзал, вокзал барлығын жаңғыртып жатыр. Иә. Сол енді 1-2-3 жылда біз дайын боламыз деп ойлаймын. Сапалы қызмет түрін көрсетуге, туристерге. Біз енді кейде айтып жатамыз, кеудеміз соғып жатамыз, мақтанып жатамыз. Қазақстан жер көлемі бойынша әлемде 9-шы орында. Енді осы туризм бойынша бір алдыңғы қатарға шығып, Түркияның деңгейіне жете алатын шамамыз бар ғой, демек. Негізі бар, енді Түркияның жағдайына болмаса да, біз мысалы қазір ішкі өнімнің 3-4% ғана құрап тұр туризм саласынан түскен ақша. Оны біз бір 10-15%-ға дейін жеткізіп алсақ, мен ойлаймын, өте жақсы серпіліс береді экономикаға. Оның ішінде мен сізге айтайын, бір туристің өзі 11 жұмыс орнын ашады. 32 саланы қамтиды. Кәсіптегі 32 саланы қамтиды. Ол авиакеросині, мейрамханасы, аэропортта қызметкерлер, қонақ үй, транспорт, логистика, тіпті сим-карта бар ғой, байланыс, соның өзін олар қолданады. Бүкіл азық-түлік турист келгенге тамақ ішеді ғой. Тамақ ішеді. Басқа қызмет түрлерін қолданады. Туристік нысаналарға барады. Сонда 32 саланы қамтиды. Сол үшін оны тек қана жаңағы 100-1.200-1.5 доллар қалтырады екен әрбір турист деп есептеуден бұрын, мына жүйелі түрде бүкіл кәсіпке әсер ететін біз айтуымыз керек, соны сол үшін жұмыс істеуіміз керек. Түсінікті. Енді сіз ішкі туризмді ғана емес, халықаралық туризмді жақсы талдап, сараптап отырсыз. Енді халықаралық турагенттіктермен де байланысыңыз жақсы. Осы Қазақстанның туризміне қаржы құйғысы келетін инвесторлар бар ма? Олар ең біріншіден салықтық жеңілдіктерге қарай ма? Мемлекетке деген сенімді бірінші орынға қоя ма? Енді қараңыз, біз 9 жылдан бері осы немен айналысып келе жатырмын, туризм саласында. Біз енді 7 жыл бойы тек фокусты парсшы ғана қойдық.
қазір мына соңғы 2 жыл болды Шығыс Азия, Қытай, Таиланд, Сингапур, оңтүстігімізде Үндістан, солармен сол нарыққа шықтық. Енді Европа мен ақш-қа нарығына шығу жоспарда бар. Бірақ енді парсы шығанақтарының азаматтары турист болып келгеннен кейін кейбіреуі бар 17 рет келген. Біздің елге 17 рет келген. Жылына 3-4 рет келетіндер бар. Қыста, көктемде, жазда барлық маусымды көретін. Солардың енді көп келіп үйренгеннен кейін жалпы мына туризмді тағы да бір керемет жері бұл жұмсақ дипломатия. Иә, жұмсақ күш. Жұмсақ күш. Жұмсақ дипломатия жалпы бір қызығын соны айтайын деген мына Эмираттықтар, Біріккен Араб Әмірлігіндегі азаматтар. Олар Қазақстанға басында көп біле бермейтін. Қазір оның басым көпшілігі біледі Қазақстанның қандай екенін. Алматыны біледі, оның ішінде біздің табиғатты біледі, біздің қонақжай халқымызды біледі. Солар бірнеше рет келгеннен кейін кейбіреуі арасында инвестор болғысы келеді. Осы жерге ақша салғысы келеді. Туризм саласында біз енді барлығымыз жаңа инфрақұрылым керек деп жатырмыз туризм саласында. Оның барлығын мемлекеттің мойнына артып қою емес қой. Инфрақұрылымды мемлекетсіз де шешуге болады. Тек мемлекет бізге жаңағы басқарушы және де жеңілдетуші қолдаушы болса болды. Болғаны сол. Ол мысалы сол инвесторлар келіп біздің туристік нысаналарға, туризмге жалпы ақша салғысы келеді. Олардың енді сізге ереке ең басты мәселе бізде енді мына халқымыз, Қазақстанымыз үлкен ғой байтақ. Ауызбіршілігіміз қазір біздің саяси тұрақтылығымыз өте маңызды. Әрине. Соған қатты қарайды. Иә, инвестиция тыныш жерге келеді. Иә, тыныш жерге. Түсінген салықтың тұрақтылығы, жеке мүлікке қол сұқпайтындығы, заң мен тәртіптің үстемділігі, енді мына президентіміз де айтып отыр ғой, осыған ақырындап келе жатырмыз. Заң мен тәртіптің бәрінен жоғары болуы, ол жаңағы жеке мүлікке қол сұғылмаушылығы, рұқсаттары тез болуы, ол да маңызды. Мысалы туристік объекттер қазір біз өзіңіз білесіз 2024 жылы жаз айларында Алматы қаласына келіп жататын орын таппай қалған кездер болды. Неге десеңіз, қонақ үйдің барлығы лық толы, орын жоқ. Бірақ сондай кезде біз ынталандыру үшін инвесторларды, жалпы тек шетелдік инвесторлар емес, Қазақстанның мықты кәсіпкерлері бар. Солардың барлығын ынталандыратын керек болса, рұқсатын жеңілдетейік. Қонақ үй соғам десе, туризмге ақша салам десе, басқа да жеңілдіктерін берейік. Бизнестің фокусын соған қарай бұру керек та. Кәсіпкерлердің, инвесторлардың, шетелдік болсын, қазақстандық болсын, сонда біздің инфрақұрылымымыз да дайын болады. Қалған маркетинг бізге қалдыра беріңіздер. Оны осы жақында Байдастанды білесіз ғой, енді керемет тревел блогер болды, әлем бойынша бірінші орында. Дастан бауырымызбен кездесіп, осы туризмді қалай дамытамыз деп талқыладық. Біраз бірігіп жұмыс істейтінде, енді жұмыс істесеміз деп те келісіп жатырмыз. Маркетингті біз өзіміз ол жағын қатырамыз өзіміз. Түсінікті. Енді мен ойлаймын, осы құрылтай сайлауында республика партиясы 5%-дан жоғары дауыс жинап парламентке баратын болса, ол тізімде сіз болатын болсаңыз, осы туризм мәселелерін қадау-қадау дүниелерді айтасыз, бір заң жобаларына бастамашы болады деп үміттеміз енді. Бірақ оны сайлаушы және партия шешеді. Солай ғой? Әрине. Жақсы. Енді сайлау құрылтай туралы әңгіме қозғап қалдым. Енді сіз халықаралық туризм, ішкі туризм бағытында мықты маман екеніңізді байқап отырмыз. Енді кәсіпкерліктен саясатқа қадам басып жатыр екенсіз. Неге саясатқа келдіңіз? Саясатқа келу жоспарыңыздың мәні неде? Құрылтайға баруда мақсат еліміздің туризмін жоғары дәрежеге жеткізіп,
сол құрылтайдың қабырғасында осы күнделікті біз кездесіп жүрген проблемаларымызды жеткізу, соны және ұсыныс беру, соны шешу. Яғни заң жүзінде туризм саласының барлық проблемаларын нақтылап, айқындап, тиісті заң қабылдау. Иә. Сондай мақсат ең алдымен. Және ол үлкен жауапкершілік. Құрылтайдың депутаты болдым деп, жаңағы қанша 20 миллион халқымыздың, оның ішінде туризм саласында жүрген менің нақты саламның азаматтары енді сенім білдіріп отыр. Мына қауымдастық бар бізде, ұлттық индустрия қауымдастығы, соның президенті Рошан Шамил деген кісі, басқа да туроператорлар бар, Әсем Қозыбағарова, Skyway, тағы да бірнеше туроператорлар бар. Солардың барлығы біздің өзіміздің құрылтайда, туризм саласында оңымызды, проблемамызды жеткізетін депутатымыз болғанын қалайды енді жалпы. Енді оны алдағы уақытта партия шешеді. Оның алдағы уақытта ең бірінші біздің сайлаушыларымыз шешеді. Қазақ халқы, қазақстандықтар және партия шешеді тізімі. Түсінікті. Енді біз жаңа айтып отырмыз ғой, мұнайсыз экономика құруымыз керек, ал сол экономиканың негізгі драйверлерінің бірі шағын және орта бизнес, және осы туризмнен түсетін табысты молайтсақ, бұдан ешкім ұтылмайды. Өйткені бюджетке түскен ақша, ол Алтай мен Атырау арасындағы қазақтың ақшасы. Ол жәрдемақы, ол жалақы ретінде, зейнеткерлерге зейнетақы ретінде беріліп жатыр. Және бюджетке түскен ақшаға ауруханалар, мектептер салынып жатыр, жол салынып жатыр, ауызсу тартылып жатыр. Демек, мен сіздің сөзіңізден ұққаным, сіз осы кәсіпте жинаған жігеріңізді, біліміңізді, тәжірибеңізді осы еліміздің дамуына үлес қосу. Дұрыс түсіндім бе? Солай, дәл солай. Енді қараңыз, Ереке, бізде бүгіннің өзінде 42 топ туристер жүр. 42 топ дегеніміз, ол шамамен 270 адам. 300-ге жуық адам қазір менің компаниям арқылы бүгін қызметін пайдаланып отыр. Бізде күнделікті тәжірибеде әртүрлі мәселелермен жолығамыз. Кейде жаңағы осы біздің саламыздағы бір нормалардың, түсініксіз нормалардың, немесе жолдың, немесе әуе қатынастарының проблемасы қаншама адамның табысына әсер ететінін көріп отырмыз. Соның барлығын енді Құдай қаласа құрылтайға барып, соны жеткізу, құрылтайдың қабырғасында өзімнің әріптестеріммен бірге көтеріп, соны шешімін ұсыну. Құрылтайға барып жатсаңыз, туризмнен басқа қандай мәселелерді көтерер едіңіз? Туризмнен басқа? Иә. Бізде енді бағана түсіндіргендей, біз енді халықтың арасында жүрміз ғой, кәсіпте жүрміз, әртүрлі жағдайларды көріп жатырмыз. Қол астында 180 адам жұмыс істейді. Одан бөлек әртүрлі өңірлерге шығамыз. Сондағы халықтың мұң-мұқтажын өзімнің қызметкерлердің өзінде күніне 5-6 сұрақпен келеді. Әртүрлі оның әлеуметтік жағдайы болады, олда кредит, үй алу мәселесі, жастардың отбасының мысалға ажырасу қазір көп болып отыр. Оның бірден бір себебі мысалға баспанасы жоқ. Сондай мәселелер көп. Осы республика партияға келген себебімде көбісі өзінің еңбегімен кәсібін құрып, жұмыс орнын ашып, салық төлеп, еліне қызмет етіп жүрген азаматтар көп, кәсіпкерлер, яғни менің әріптестерім. Солар енді тартып, осы республика партиясына, енді жалпы олардың мәдениеті өзіме жақты. Неге десеңіз, тек қана сынап қана қоймай, оның шешімін ұсынып, соны соңына дейін жеткізіп, солай жұмыс істеп жүр, сол маған өзіме ұнады.
содан республика партиясына келдім. Енді Қазақстанда 7 саяси партия бар. Сіз соның ішінен республика партиясын таңдапсыз. Неге? Неге әділет таңдамадыңыз? Неге ауылға бармадыңыз? Жалпы республика партиясына не себепті қосылдыңыз? Соны тарқатып айтып берсеңіз. Алдыңғы мәжілісте Иә. байқағаным, республика партиясының өзінің жұмыс істеу практикада мәдениеті ұнады. Оның ішінде еңбек жасап, жұмыс орнын ашып, салық төлеп, жауапкершілікті мойнына алып жүрген көп кәсіпкерлер бар. Менің, яғни әріптестерім. Біріншіден олардың жұмыс барысымен таныстым. Сөйтіп республика партиясының ұнады. Және де жалпы өзіме мәселені тек қана сынамай, оған ұсыныс талдап отырып, терең талдап, ұсынысын айтатын модель ұнайды. Яғни проблеманы айтып қоймай, оның шешілу жолдарын айтады. Иә, талдап, оны шешу жолдарын айтып, соны ұсынатын модель өзіме ұнайды. Сондықтан осы республика партиясын таңдадым. Мен ойлаймын, енді қателеспедім деп. Ал республика партиясы халықтың тұрмысын жақсарту үшін, елді өзгерту үшін қандай бағдарламалар ұсынып отыр? Мынау деп қайсысын айта алар едіңіз? Бізде өзекті 4 бағдарламамыз бар. Соның ішінде халықтың әл-ауқатын көтеру, жауапты қоғам, тиімді мемлекет және қауіпсіз ел деген. Оның барлығын қарасаңыз, мына еліміздің дамуына сол 4 өзегіміз бүкіл Қазақстанның дамуына алып келетін жол. Оның ішінде кәсіпкерлік бар, оның ішінде азық-түлік қауіпсіздігі бар, медициналық қауіпсіздік бар, халықтың әл-ауқатын көтеру бар. Мысалға бізде өте керемет бастамалар бар. Өзіңіз білесіз, жалақы алған азаматтар 35-40%-на дейін қазір салығын төлейді. Қолма-қол алғанда сол 35-40%-ға кем алады. Иә. Соны бізде жақсы бастама бар, 25%-ға дейін түсіру. Және бір реттік төлемде, 7 бөліп төлемеу емес, бір реттік төлемде. Сондай бастамалар бар. Одан бөлек халықтың әл-ауқатын көтеру үшін біраз бастамаларымыз бар. Яғни халықтың тұрмысын арттыруға бағытталған бастамалар ғой. Иә. Өйткені кез келген құрылтайда қабылданатын заң жобасынан кейін оны облыстағы, аймақтардағы, ауылдағы ағайындар сезіну қажет. Оны қалай сезінеді? Жалақысының өскеніне, бағалардың тұрақтылығына. Бағалардың тұрақтылығы өте маңызды. Енді жалақы өсіп қойып, жаңағы бағалардың бәрі көтеріліп кететін болса, ол да дұрыс емес. Ол да болмайды. Кәсіпкерлікті дамыту, шағын орта бизнесті дамыту. Ол неге десеңіз, әрбір қазаққа, әрбір қазақстандыққа ол өзінің әсерін тигізеді. Ол жұмыс орындары ашылады. Жалпы әл-ауқаты көтеріледі, сауда-саттық өседі, сатып алу мүмкіндігі өседі халықтың. Сондықтан жеке кәсібін ашам деген азаматтарға да жағдай жасауымыз керек мемлекет ретінде. Қазірдің өзінде 40%-ға жуық біз шағын орта бизнес экономиканың 40%-ға жуығын қамтамасыз етіп отыр. Ол 4,5 миллион халық. Соны біз одан ары өсіретін болсақ, біздің өзіміздің өніміміз болатын болса, азық-түлігіміз өзіміздікі болатын болса, импорт аз кіретін болса, техникамызды енді кереметтей бір үлкен техника шығаратын алпауыт мемлекетке айналмасақ та, өзімізге қажетті азық-түлігіміз, медициналық дәрі-дәрмегіміз, ондай өзіңіз білесіз ғой, ереке тұрақсыз әлемде қазір өте тұрақсыз жағдай. Логистиканың цепочкасы бұзылған кез. Сондай уақытта біздің азық-түлігіміз, дәрі-дәрмегіміз, басқа да киіміміз, техникамыз өзімізде болғаны, ол өте үлкен жетістік деп айтар едім. Біздің партияның сайлауалды бағдарламамыз 2026 жылы. Соны
соған бағытталған. Яғни нақты ұсыныстар қамтылған. Нақты ұсыныстар қамтылған, иә. Иә, біз шағын орта бизнес экономиканың негізгі драйвері, алға сүйреуші фактор деп айтып отырмыз. Жалпы Қазақстанда шағын және орта бизнеске көрсетіліп жатқан қолдауға көңіліңіз тола ма? Шағын орта бизнес алдында айтып кеткендей, қазір экономиканың 40%-ын құрап отыр. 4,5 миллион азаматымызды қамтып отыр. Ол деген сөзіміз, ол тек қана бір экономиканың несі емес, тірегіне айналып тұр қазірдің өзінде. Біз енді шағын орта бизнесті дамытқанда ары қарай мынау көлеңкеде жүргендер шығу керек. Саудада жүргендер өздері өндіріске айналу керек. Шағын бизнестер орта бизнеске айналып, тұрақты жұмыс орны беретін компанияларға, кәсіпке айналу керек. Орта бизнестағылар үлкен бизнеске айналу керек. Соған біз жағдай жасауымыз керек қазір. Ол енді ішінде салық жеңілдіктері бар, басқа да мемлекеттің рұқсаттары бар, соның бәрін жеңілдетіп, мейлінше осы шағын орта бизнесті дамытып алсақ, онда біз халықтың әл-ауқаты көтерілгенін, әл-ауқатын әрбір азаматқа әсер ететініне мен көзім жетеді. Яғни бұл бастамалар жүзеге асса, ол өзгерістері қарапайым халықта сезінеді. Иә. Түсінікті. Енді Республика партиясының біраз бастамаларын таныстырып өттіңіз. Енді сіз бұл кәсіпке жас кезіңізде келдіңіз ғой. Енді мына мәселеге тоқталғым келіп тұр. Енді қазір көптеген жастар тез байып кеткісі келеді. Бүгін кәсіп бастаса, ертең Forbes-тың тізімінде жүргісі келеді. Енді сіз кейбір жастар Қазақстанда ешқандай мүмкіндік жоқ, мен шетелге барып кәсіп бастаймын, шетелден барып аяққа тұрамын деп жатады. Жалпы кәсіп бастау үшін не істеу керек? Жастарға қандай кеңес берер едіңіз? Ереке, енді кәсіп бастап жүрген жаңадан келатқан жастарға менің ең бірінші өзім кеңесім ол адал болсын. Өзінің серіктесімен болсын, өзінің тұтынушыларымен болсын, адал болу керек. Енді репутация деген затты білесіз қой, өзіңіз жақсы. Ол бір түнде құралмайды. Ол жылдар бойы құралатын зат, сенім деген зат. Енді мен кәсіпте өзім серіктестерім қазір неге біздің көлемімізде өсті, жылдан жылға 2 есеге өсіп отыр, соның бәрі сенімнің арқасы. Себебі біз өзіміздің серіктесімізді, өзіміздің тұтынушымызды проблемамен қалдырып қоймаймыз. Оны толыққанды шешіп беруге тырысамыз. Ол жаңағы сол үшін адалдық бірінші басты жаңағы құндылық деп айтатын едім осы жастарға, кәсіпкерлерге. Екіншісі есебі дұрыс болсын. Үшіншісі енді тәртіп, еңбек, дисциплина дейді ғой. Тәртіп пен еңбек. Елге пайдасы тисін. Солай ғой? Елге пайдасы тиетіндей әрбір кәсіпкерге солай ойлайтын болса, ол мен жұмыс орнын ашып отырмын, салық төлеп отырмын, еліме пайдам тиіп отыр деп сонымен мотивация жасайтын болса, онда ол нұр үстіне нұр. Жақсы. Жақсы. Енді түйіндейік. Халықаралық туризм, ішкі туризмнен бастап партияның бағдарламалары, халыққа қажетті бастамалар төңірегінде біраз сүйікті тақырыптарды қозғадық. Енді 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні болады. Сөзіңіздің соңында сайлаушыларға не айтар едіңіз? 1 шілдеден бастап жаңа ата заңымыз қабылданды. Барлығын жаңа жасап жатыр, өзіңіз білесіздер. Жаңа адамдар, жаңа қадамдар деп. Осы кезде мынау бір палаталы құрылтай болатын болды. Соған мына біздің республика партиямыздың кандидаттарын көрсеңіздер де болады. Көбісі кәсіпкер, өз еңбегімен көтеріліп, жауапкершілікті мойнына алып, жұмыс орындарын ашып, салығын төлеп, елім, жерім деп жүрген азаматтар өте көп. Азаматтарымыздың әл-ауқаты көтерілген,
қауіпсіз елде, тиімді мемлекетімізде, жауапты қоғамымызда өмір сүргілеріңіз келсе, Республика партиясына дауыс беріңіздер. Жақсы, біраз мәселенің басын шалдық. Сайлау деген үлкен аламан дода десек, кімнің тұлпары мәресіздігін ең бірінші болып қиып өтетінін Қазақстан халқы шешеді. Сондықтан 23 тамызда халық өзі таңдау жасайды. Жақсы, рахмет. Осымен аяқтайық. Сау болыңыз. Бұл Ербол Сейілханның YouTube арнасы. Ендеше дәл осы сұхбатқа пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар және таратыңыздар. Ерболдың арнасында әркез елдің сөзін айтайық.